Барлықтарыңызға сәлем. Біз бүгін қытырлақ огурцы жауатын боламыз. Видеоның соңына дейін қарап және маған тіркеліп кетуді ұмытпағайсыздар. Описанияның астына қалдырып кетем. Дәл осындай әп-әдемі болып шығады. Bir жапқаннан бізге осындай 7 кило огурцы, 2-3 бас тәтті бұрыш, гамілдары, тұз, шекер, қара бұрыш, сондайлар керек. Мынандай өстіп банкының қақпағын өстіп қайнатып алдым. Банкыны парлап алдым. Енді осының ішіне жақсылап тақтап алатын боламыз. Банкыны хрен салдым ішіне. 3-4 бас чеснок салдым. Сарымсақ. Енді әркімде әрқалай айтылады. Өстіп әдіреңді жақсылап тақтап алатын боламыз ішіне. Ішіне өстіп тақтап алып, суды 2 рет, 1 рет құйып, 2-ші рет тағы да құйып, 3-шісінде жауатын боламыз. Видеоның соңына дейін қарасаңыздар, түсінесіздер. Bir жапқаннан шығатын болады. Қыста рахаттанып жейтін боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай өстіп чеснокты арасына да өстіп салып алып, қызыл болгарский болса да болады, осындай жасыл болса да болады. Өстіп гамілдарымызды салдық, өстіп тақтап алатын боламыз. Лавр жапырағында салып аламыз, 2 штук, немесе 3 штук салсаңыздар болады. Ұнамаса салмай ақ қойсаңыздар да болады. Көріп тұрғандарыңыздай дәл осындай қылып тақтап алдым. Дәл менікіндей қылып істеп шықсаңыздар, осындай болып атылмайды. Одан кейін жауып болғаннан кейін, банкының қақпағын жауып болғаннан кейін жақсылап орап қоятын боламыз көрпенің арасына. Ұмытып кетпеңіздер. 24 сағат, мысалы айтқанда, бүгін жапсаңыз, ертең сол уақытта ашып, кейін алып қоя берсеңіздер болады. Өте жақсы болып шығады, ешқандай қорқыныш жоқ. Bir рет төктім, енді 2-ші рет құйып төгетін боламыз. Шекерімізді салып аламыз, 2-ші рет құйып төктім, 1,5 қасық салдым, аз қасықпен. Тұз салатын боламыз, 2,5 қасық, 2 қасық салсаңыздар да болады, ащы болып кетпей үшін. Одан кейін су құямыз. Суды құйып, кейін арқасынан 1 қасық, орта қасықта аз қасықпен уксус құямыз. Видеоны көргендеріңізге алдын ала рахмет. Маған тіркеліп, лайк басуды ұмытпағайсыздар. 70% уксус менде, сырты жылтырып кетіпті, енді осыны құйып алатын боламыз. Алдын ала көргендеріңізге рахмет.